Мінекей уақыт сынаптай жылдам сырғып, тағы бір аптаны қорытындылап, елдегі салмақты оқиғаларды сараламақпыз. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Арнада ұлы дала елінің апта көлеміндегі саяси, экономикалық, әлеуметтік және мәдени, рухани кеңістіктеріндегі жаңалықтарға шолу жасайтын Қазақстан тынысы ақпараттық хабары және оның жүргізушісімен Әзиз Сейдалы. Қостанай облысы Жангелдин ауданында жол сапасын жақсартуға бағытталған бірқатар инфрақұрылымдық жобалар қолға алынбақ. Торғай Шұбалаң, Көгалат аудандық маңызы бар күре жолдарды жөндеуге 2 миллиард теңге көлемінде қаржы қарастырылып отыр. Одан бөлек автокөлік жолдарының бойындағы көпірлерде қайта жаңғыртылады деп жоспарланған дейді қостанайлық әріптесіміз Инара Барсақбаева. Жангелді ауданында көлік жолдарының жағдайын жақсартуға ден қойылған. Былтыр облыстық маңызы бар арқалық Торғай тас жолының 70 шақырымы тақтайдай тегістелді. Биыл 69 шақырымы күрделі жөндеуден өтпек. Оған облыс бюджетінен 2 миллиард 300 миллион теңге қаржы бөлінді. Құрылыс жұмыстары мен басқа да аумақтар қамтылмақ. Аудандық маңызы бар Торғай Шұбалан Көгалат аудандық маңызы бар жолына 2019-20 жылға арналған бюджетке 1 миллиард 815 миллион теңге қаржы бөлінді. Аудандық маңызы бар 4 бағыттағы ішкі жолдарды қалпына келтіріледі. Осы мақсатқа жергілікті қазынадан 17 миллион теңге бағытталды. Мемлекеттік сатып алу шаралары өткізілді, мердігерлер анықталды. Жақын арада құрылыс бастау алмақ, одан бөлек көпірлер де жаңартылады. Торғай Шұғалан Қарасу автомобиль тасжолының бойында өзі негізі 3 көпір бар. Соның бірінші көпірі Қарасу өзенінің бойында, оған облыстық бюджеттен қаржы бөлінді. Күрделі жөндеуге 126 миллион теңге. Оның жұмыстары қазір басталды. Қазан айына дейін толық күрделі жөндеу жұмыстары аяқталатын болады. Облысымызда жолдардың сапасын жақсартуға айрықша көңіл бөлінген. Биыл аймағымызда бірқатар инфрақұрылымдық жобалар тапсырылмақ. Бұл экономиканы ілгерілетіп, әлеуметтің әлеуетін әрлендіретін хақ. Инара Барсақбаева, Қабылхат Сейдахметов, Жаслан Сыздықов, Қостанай арнасы. Инара Барсақбаева, Жаслан Сыздықов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. 90 жылдары Семей орманында болған алапат өрттердің салдарынан қарағайлы алқаптың 90% жойылып кеткен. Жасыл белдеуді қайта қалпына келтіру мақсатында құрылған Семей орманы мемлекеттік резерватында бүгінде жүйелі жұмыстар жолға қойылып, орманды алқапқа көшеттерді отырғызу қарқын алған. Көгалдандыру жұмыстары аясында өткен жылы 4000 гектардан астам алқапқа қарағай көшеттері отырғызылған болса, олардың барлығы да тамыр алып, көгеріп, көктеп тұр дейді резерват жұмысымен танысып қайтқан өңірдегі әріптесіміз Қуаныш Рахметұлы. 2003 жылы елбасы шешімімен 664382 гектар жерді алып жатқан Семей орман табиғи резерваты құрылды. Бұл өз кезегінде отқа оранған, заңсыз кесілген орманды алқаптардың жерін қайта қалпына келтіріп, жыл сайын 20 миллионға жуық көшеттерді отырғызуға мүмкіндік туды. Қылқан жапырақты қарағайлы алқапты қалпына келтіру қыруар уақытты тынымсыз еңбекті қажет етеді. Статистикалық мәліметтерге көз жүгіртсек, 2003-2014 жылдар аралығында 200 миллионнан астам жас көшет егілген. Қазірде жас қарағайлар алқабы 40 мың гектарды алып жатыр. Қалпына келтірілген аумақ көлемі жылдан жылға ұлғая түсті. Резерват құрылған алғашқы жылы қарағай көшеті 44 гектар жерге егілген болса, былтыр 4 мың гектардан астам алқап жас қарағаймен толықты. Егер жамбыр болса тоқтатасын, жел қатты соқса тоқтатасын, қатты желді егуге болмайды, тыйым салынған. Сол себепті 2 күнге кейбір созылуы мүмкін. Кейбірі, например, техникалық жағдайға байланысты 2 күнге созылуы мүмкін. Кейбір кезде 1 күн ішінде ек болуға болады. Семей орманы резерватында 8 тұқым бақ бар. Сонда бапталған қарағай тұқымдары арқылы кезінде қара күйеге айналған қарағайлы алқап қалпына келуде. Қуаныш Рахметұлы, Ілияс Кіндікбаев, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Шегіртке тектес зиянкестермен күрес жұмыстары қашанда өзекті. Себебі егіннің бітік шығып, мол өнім алу дезинфекциялық жұмыстарға тікелей байланысты. Бүгінде облыс аумағында ерекше қауіпті зиянкестерді залалсыздандыруға қажетті техника мен улы химикаттар сақадай сай тұр. Бұл туралы сала мамандарының бірлескен семинарында сараланды. Егістік алқаптарына айтарлықтай зиянын келтіретін жәндіктермен күрес мақсатында ұйымдастырылған шараға әріптесіміз Ерболат Тұрсынқожа қатысып қайтты.
Облыс аумағында 84 түрлі зиян кеспен 25 түрлі арамшөп анықталған екен. Олардың көзін бірден жойып жіберу мүмкін емес. Әсіресе, зиян кестермен күрес жылдап жүргізіледі дейді мамандар. Мәселен, аймақта осыдан 14 жыл бұрын пайда болған қауын шыбынымен күрес тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Аудандарда Арал ауданынан басқа барлық бақшалық жерлердің барлығында қауын шыбыны кездеседі. Соған сәйкес биылғы жылы республикалық бюджеттен қауын шыбынына да препарат қазір келіп тұр. Биыл Алла қаласа осы өңдеу жұмыстарын өзінің мерзімінде өңдетіп нәтиже шығады деп есептейміз. Жалпы осы маусымда облыс бойынша 121 471 гектар алқапты залалсыздандыру көзделуде. Өңдеу жұмыстары 5 маусым мен 30 маусым аралығында жүргізіледі. Бұл ретте республикалық бюджеттен тиісті қаржы бөлініп, соңғы үлгідегі техникалар мен улы химикаттар жеткізілді. Басты жаңалық, биылдан бастап мамандар адамға зияны жоқ биологиялық препараттарды қолдана бастайды. Қазіргі таңда облыстық фитосанитарлық диагностика және болжамдар әдістемелік орталығының мамандары мониторинг жүргізіп, қауіпті аймақтарды анықтауда. Былтырғы қарағанда көлем азайды. Азиатканы алатын болсақ, 8000 гектарға азайып отыр. Итальянский пурусты алатын болсақ, 21-22000 гектарға азайып отыр. Азиатқалардың бәрі 7 аудан ба, 7 аудан қаламен қосқанда 8-ші объект сол бәрінде де бар. Сәл кешігіп отыр, ауа райы салқын болғандықтан итальянка құмда жүретін шегіртке, ол тек қана Арал, Қазалы, Жалағаш, Сырдария, Қармақшы аудандарында бар. Жалпы зиянкестермен күресу үшін 9 арнайы жер агрегаты, 1 дана аэрозолды генератор, 4 жеңіл ұшақ пен 2 ұшақ дайын тұр. Ерболат Тұрсынғожа, Талғат Сыдықов, Қанат Махамбетов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев Шымкент қаласына жұмыс сапарымен барды. Агенттік басшысы әуелі мегаполистегі бизнеске арналған үкімет бірыңғай орталығына барып, ондағы жұмыс барысымен, сондай-ақ адалдық алаңы жобалық кеңсесіндегі жұмыстармен танысты. Шпекбаевтың Шымкентке жасаған сапары бизнес-супермаркет және электронды коммерция орталығынан басталды. Мұнда қазір 6 мамандандырылған қызмет аймағы жұмыс істейді. Осы мемлекеттік қызметтерді алады осы жерден. Осы бір айнек. Мына жерден қандай мемлекеттік қызметтер алады? Архитектура, газ, земельный, кәсіпкерлік бөлімі. Және туризм бөлімінде. Халықтың әл-ауқатын көтеру, мемлекеттік қызметтердің ашықтығын күшейту, адамдар мен бизнес мүдделеріне жауап беру мен ел қажетін өтеу. Мемлекеттік орган қызметінің негізгі қағидаты осылар. Сапар барысында Алик Жатқанбайұлы адалдық алаңы жобалық кеңсесіндегі жұмыстарды бағамдады. Қызметтерді цифрландыру сыбайлас жемқорлықтан ада орта қалыптастырудың тиімді тетігі. Сондықтан халыққа үйден немесе жұмыстан шықпай-ақ қызмет алуға қолайлы жағдай жасау керек, деді Шпекбаев. Бұл аяқ киімдер бізден шығу бағасы 12 мың теңгеден, таза кожа, оптовый бағалары, это здесь подклад местный. Бұдан кейін агенттік төрағасы бастаған жұмыс тобы Шымкенттегі әлем бұты және Балтекстиль кілем тоқу фабрикасында болып, өңірде отандық жеңіл өнеркәсіптің өркен жайғанына куә болды. Өзіміздің таза табиғи экологиялық өнімге жоғары бағасын берді. Отандық өндірісті қолдау мақсатында фабрика өнімдерін сатып алды. Әйгерім Дәулетбекқызы, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Оралдағы Шаған өзенінің оң жағалауы ашық аспан астындағы спорт кешені айналады. Қазірдің өзінде жағажайда демалушыларға 10-ға жуық спорт түрімен шұғылдануға жағдай жасалған. Алдағы уақытта онда волейбол, стритбол алаңдары, тамақтару орындары мен автотұрақ салынбақ. Айта кетейік, бүгінде өзен жағалауында паркур, стрит-воркаут, футбол алаңы және скейт-парк жұмыс жасап, байдарка мен каноэ есуден қалалық ашық біріншіліктер ұйымдастырылып келеді. Орал жасыл қала, табиғаты әсем, ауасы таза. Шаһар үш өзеннің сағасында орналасқан, төңірегі жайқалған ну орман, яғни климаты адам денсаулығына оң әсерін тигізеді. Енді бұқаралық спортты дамыту маңызды. Бұл бағытта қалалық мәдениет және демалыс саябағындағы Шаған өзенінің оң жағалауы абаттандырылуда. Бұған дейін ұзындығы 3 шақырымға жуық велосипед жолы салынған еді. Сондай-ақ паркур, стрит-воркаут, футбол алаңы және скейт-парк пайдалануға берілген. Жобаларды жүзеге асыруға жергілікті меценаттар мен Самұрық-Қазына траст қоры қолдау көрсетті. Мына жерде бұл деген қысы жазы кісі толып тұрады. Сол менің айтқан арманым қазір орындалып отыр. Түгелдей қысы жазы деген қыста лыж жаяу да жүреді, легкоатлеттер де келеді. Алдағы уақытта Шағанның оң жағалауына волейбол, стритбол алаңдары салынып, асық ату, тир, дартс, страйтбол ойындарына арналған аумақтар белгіленеді. Әрі тамақтану орындары ұйымдастырылып, автотұрақ тапсырылады. Сондай-ақ жағалауды жарықтандыру жұмыстары жалғасып, саябаққа Зашиган кенті жағынан кіретін жолға асфальт төселеді. Ата-аналармен келіп, балалар
әрқайсысы өзінің қалаған спортмен айналысуға жағдай жасауымыз керекпіз. Осындай идеямыз, осындай ойымыз бар. Бұл ерекше бір Қазақстан түкпір-түкпірінде көрініс таппайтын орт спорт алаңы. Ашық аспан астындағы спорт кешенінде кез келген тұрғын жаттыға алады. Жаз мезгілінде жартылай немесе толық марафон, дуатлон, триатлон жарыстары өткізілсе, қыста шаңғы жорығы жалауын желбіретеді. Мәселен, Шаған өзенінде байдарка мен каноэ есуден қалалық ашық біріншілік ұйымдастырылды. Додаға оралдықтармен қатар Алматы, Атырау, Қызылорда, Шымкент және Теміртау қалаларынан спортшылар қатысты. Павлодар облысы Екібастұз қаласына елордадан көштің үшінші легі келді. Бұл жолы Кеншілер қаласына көп балалы 19 отбасы қоныс аударып, олардың барлығы жаңа баспанамен қамтамасыз етілді. Нұрлы Ертіс бағдарламасы аясында қоныс аударған жандарға еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаев ақжарма тілектерін білдіріп, баспана кілтін табыс етті. Нұрлы Ертіс бағдарламасы бойынша Нұрсұлтан қаласынан қоныс аударған кезекті көшпен 100-ден аса адам Екібастұзға қоныс аударды. Өзге аймақтардан жұмыс күшін тарту жобасына биылдан бастап Нұрсұлтан қаласы да енгізілген. Мамыр айынан бері Кеншілер қаласына көштің үшінші легі келіп жетті. Барлықтарыңызға біз енді жағдай мүмкіндік жасаймыз. Қазіргі жаңа айтқан еңбек мемлекеттік бағдарламасы бойынша осында көшіп келген кісілерге біраз жәрдем жасалынады. Нұрсұлтаннан қоныс аударған көп балалы 19 отбасы бірден 3 бөлмелі пәтер кілтін алды. 4 бала тәрбиелеп отырған анафиндер отбасы елордада тұрғын үйдің жерасты қабатында бөлме жалдап келген. 6 жыл бойы сол сокольный этаж дейді ғой, басты апартаментте бір бөлмеде тұрдық. Сол жерде жатып, сол жерде тамақ ішіп сіреміз, сол жерде бір кішкентай бөлмеде 4 бала шағамен сол жерде өмір сүрдік. Міне осы күнге жеткізгеніме президентімізге рахметімді айтамын, жаңа қуаныштан жылап жүрдік жолдасым екеуміз. Нұрсұлтан қаласынан қоныс аударған отбасылардың 90% ұзақ уақыттан бері елордада пәтер кезегінде тұрған. Қоныстанушылар баспанамен қатар жұмыспен қамтылып, балалары балабақшаға тегін барады. Мына үйлерді көріңіздер, кең қып салынған бәрі, 3 бөлмелі үйлер бәрі. Мынау осы бағдарлама біткен соң 2 бөлмелі пәтерлерге де көшіре бастаймыз ағыда. Басқа да өңірлермен араласып жұмыс бастаймыз. Мамыр айынан бері Екібастұзға Нұрсұлтан қаласынан осымен 54 отбасы қоныс аударып үлгерді. Көшіп келушілер көбінесе көп балалы жанұя болғандықтан тек балалардың саны 200-ден асады. Есенбек Санатұлы, Юрий Белевский, Екібастұз қаласынан. Еліміздің солтүстік аймақтары көктем жылуын енді сезініп жатқанда оңтүстік диқандары көкше байлығын саудаға шығарды. Түркістан облысы Жетісай ауданынан 40 тонна қарбыз Ресей мемлекетіне жөнелтілді. Бүгінде өнімнің әр келісі алқап басында 220 теңгеден сатылуда. Алдағы уақытта 90 тонна қауынды диқандар Мәскеудің ірі сауда орталықтарына жіберуді жоспарлап отыр. Жетісайлық диқандар соңғы жылдары ауыспалы егістікке бейімделіп келеді. Бұрындары жаппай мақта егілетін алқаптарда қазір қауын қарбыз бен көкөністің барлық түрі егіледі. Бұл өз кезегінде халықтың сұранысын қамтамасыз етіп, мол табысқа жетудің тиімді жолы. Ал өңірлік өнім алыс шағын шетелдерде сұранысқа ие. Москва қаласына кетіп жатыр қазір. Шамамен 25 тоннадай шығады деп не айтамыз қазір осы машинамыз. Тағы және де поледе қалған бар. 15-ші наурызда еккенбіз. Негізгі биылғы көктем салқынды болған себептерден 75 күнде пісті. Негізінде 65 күнде пісу керек еді. Жетісайлық диқандар алғашқы қауындарында Ресейге жөнелтті. 30 тонна бақша өнімінен бөлек тағы 2-3 күнде 90 тонна қауынды Мәскеудің ірі сауда орталықтарына жібермек. Солардың бірі Эстастаната шаруа қожалығы. Қазір егістік алқабында 50-ге жуық ауыл азаматы жұмыс істеуде. Олардың әрқайсысына күндігіне 3-4 мың теңгеден ақы төленеді. Өзімізде де Алматыға астана кетіп жатыр. Біріншісі астаной Ресей еліне жібереміз. Бағасы тұрғыз. Біз енді ол қыстан бастап еңбек қыламыз бұны. Көшет қып шағамыз, полеға егеміз. Сол расход көп, гектарына жептер көп расход болады бұл. Енді Ресей елінде бізге қарағанда 2 есе баға болады ой жақта. Биылғы егістік жұмыстары ерте басталды дейді диқандар. Нақтырақ айтсақ, 8-ші наурыз күні 30 гектар егістік алқапқа қауынның 250 мың түп көшеті отырғызылған. Оның 15 гектарын F1 Дакара, 15 гектарын аэропорт сорты құрайды. Бақша өнімі 70 күн аралығында жетіліп шықты. Түркістан облысынан Кенжехан Дүйсенбі, Абай Құралбай, Болжас Байтуып, Қазақстан Танысы үшін. Саусақ ұшындағы әлем. Биыл Атырау облыстық Қазақ соқырлар қоғамының кітапханасы жанынан Брайл әліппесін үйрететін үйірменің ашылғанына 4 жыл. Алайда өңірдегі 700-ге жуық зағиптің тек 20-сы ғана осы орталықта білім алады. Бұл мәселенің мән-жайын атыраулық әріптесіміз Нұргүл Рамазанова зерттеп көрді.
Туғаннан суғаранғы Рүстем Шамбузов жаңа жинақты жазу үстінде. Мына туындылардың барлығы да осы жігіттің еңбегі. Ол қазір қазақ тілді кітаптар жазуды қолға алған. Рүстем Брайл әліппесін Астрахандағы арнайы оқу орнынан 3 айда толық меңгерген. Мынау прибор деп аталады. Приборлық, мынау грифель деп аталады. Со грифельді, мысалы үшін, приборда клетка бар. Сол клеткіде үш алты нүкте, үш оң жақта, үш сол жақта. Мысалы үшін, біздер оқығанда, жазғанда оң жақтан жазамыз, оқығанда сол жақтан оқимыз. Рүстем қазақ соқырлар қоғамындағы зағиптарға білім беретін кәсіби маман. Ұстаз әзірге тифлопедагогке сұраныс жоқ екендігін айтады. Өйткені облыстағы 700-ге жуық зағиптің басым бөлігі аудандарда тұрады. Орталық мамандары шалғайда тұратын мүмкіндігі шектеулі жандарда заманауи құралдардың игілігін көрсе дейді. Журналдарды мына көретін адамдардың оқитын газет журналдарын осы аппарат арқылы оқи аламыз. Мынау төбесінде тұрған камерасы осы камера арқылы журналдың және кітаптың бетін фотоға түсіріп, осы аппарат арқылы оқимыз. Осылайша Брайл әліппесін үйренген бұл жердегі оқушылар оқуды бітіргеннен кейін 42 әріпті, сандар мен тыныс белгілерін үйреніп шығады. Ол үшін олар алты нүктені көмегіне жүгінеді. Мәселен, А әрпінде бір нүкте қолданатын болса, Ө әрпінде үшінші және де төртінші нүктелерді пайдаланады. Нұргүл Рамазанова, Айбек Өтемісов, арнайы Қазақстан тыныс үшін. Баланың тыныш ұйқысы мен дұрыс өсіп жетілу үшін бесіктен артық ештеңе жоқ. Әр қазақтың үйінен табылатын қасиетті мүлік заман ағымына сай жетіліп, озық үлгілер жасалып келеді. Мәселен, жамбылдық шебер Пернебек Ахметов бүгінде жиналмалы бесік жасауды қолға алып, бірнеше адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Ерінбегеннің еңбегі жанатынын, аянбай істегеннің алғы салатынын жадында түйген шебермен жамбылдық әріптесіміз Қасымжан Байкүшіков жүздесіп, ерекше өнердің қыр-сырымен танысып қайтты. Қазақтың дүние танымы бойынша адам баласы жетілуді бесікке бөлініп бастайды. Халқымыз бесікке жатпаған баланың өсіп дамуына күмәнмен қараған. Бүгінгі техника дамыған уақытта қастерлі жиһаздың осы заманға сай сан түрі бар. Электрондысы, жиналмалысы, инновациямен жасалған басқа да сан алуан түрі бар. Біздің қазақ халқына керек не? Киіз үй жиналмалы. Неге бесік жиналмайды? Сол жиналмалы деп автобус алып жүре беруге болады, поезд алып жүре беруге болады. Өзімен бірге алып кетеді, бесікке үйленген балаларға жатпайды ғой неге. Ол енді неге ол үйтеді? Ол ыңғайды болғаннан кейін, бала соған жататын төсегі болғаннан кейін. Оның өзінің климат контролі бар, ыстықтаса ашық қоятын, маса кірмейді, шымыр шіркей кірмейді баланың бетіне қонбайды. Сондықтан бұл бесікті бір ғой істеп, ойлап тапқан ата-бабаларымыз өте қасиетті адамдар ғой, өте дана адамдар. Сондықтан бұл бесік деген қазақ халқына керек, бұл енді бір мынау 21-ші ғасырдың бесігі бұл. Өзінің үйінен ашқан шағын шеберханада қазір 4 адам жұмыс істейді. Бірі бесікке қажетті ағаштарды қиялай кессе, біреуі ойын өрнегін электронды аппаратпен дизайн жасап кескін келбетін әрлейді. Содан кейін бірі дайын болған бесік ағаштарын табиғи таза балауызбен байлайды. Бәрі де өз ісінің шеберлері. Шайхы Салғараев IT мамандығы бойынша Нұрсұлтан қаласында білім алған. Ол осында жұмыс жасағалы жылға жуықтапты. Бұл жерде жұмыс істеп отыр, өзімнің мамандығымды да дамытып отырмын. Және де енді басқа ұлттар памперсті ойлап табылса, бұл жерде бесік қазақ халқына бұрыннан бері келе жатқан дүние. Бұл дегеніміз енді халқымыз иманды халық, және де иманды тазалықтан деген. Сондықтан да енді бұл бесікті енді одан әрі дамыту біздің парызымыз деп білеміз. Айына 60 бесік дайындап отырған шағын цехтің өнімдері тек елімізде емес, Түркия, Мәскеу, тіпті Лондонға да тапсырыспен жеткізілген екен. Бала бөлейтін құралды бүгінгі ата-анаға ыңғайлатып жасауға тырысып бағып жүрген шебердің ендігі арманы үкіметтің қолдау болса, еліміздің әр өңірінен осындай шеберханалар ашу. Қасымжан Байкүшіков, Нұрлыбек Құдияров, жаңалықтар қызметі. Москвич, Победа, ГАЗ 63, Запорожец 965 сияқты көне көліктерді күнделікті өмірде қала көшелерінде көре бермейтініміз рас. Алайда автокөліктердің тарихынан сыр шертетін темір тұлпарларды Петропавлдан кезіктірулеріңізге болады. Қала тұрғыны Владимир Хадыкин өткен ғасырдың көліктерін жинап, коллекция жасауды сүйіктісіне айналдырған. Бүгінде оның ауласында 10-ға жуық көлік түрі бар.
Ескі көліктерді жинап қана қоймай, оларда қайта қалпына келтіретін коллекционермен солтүстік қазақстандық әріптесіміз Жанбота Сентаева жүздесіп, тілдесіп қайтты. Владимир Хадыкин бала кезінен машинаға жақын, автомобильдердің түрлерін ғана емес, шыққаны жылдарын тіпті тарихында жақсы біледі. Оның айтуынша коллекциясындағы ескі көліктердің құндылығы оларды қолмен жинап шыққандығында. Бұл машиналар оған жастық шақ пен өмірінің қызықты сәттерін есте сақтауға септеседі екен. Это ГАЗ-21. Бұл көліктің ерекшелігі үлкен торларында, оның аты ГАЗ-21, екінші үлгідегі модель. Оның үш түрі бар, әрқайсысының өзгешеліктері бар. Бұл машиналар 1958 жылы шығарыла бастады. Мына көлік мен үшін бағала және басқалардың да қызығушылығын тудыратын сөзсіз. Владимир Хадыкин жас кезінде автоспорт шебер атанған. Алайда жарақат алғаннан кейін жарыстарға қатысудан бас тартып коллекция жинауға көшеді. На мотоциклах много лет гонялся. Мотоциклмен келе жатып апатқа түстім. Омыртқадан жарақат алып жарты жыл емделдім. 1962 жылдан бастап көліктерге қызығушылығым артты. Сол кезден көліктерді жинауды бастадым. Қазіргі таңда немересі ата жолын қуып, көлік жарысына қатысып, жүлделі орындарды еленіп жүр. Владимир Хадыкин болашақта темір тұлпарларының қатарын басқа да маркалы көліктермен толықтырмақ. Мақсаты кейінгі ұрпағына аманат ету. Жанбота Сентаева, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Соңғы жылдары елімізде киноиндустрия саласы қарқынды дамып, отандық кино өнімдерінің саны артып, сапасы да жақсарып келе жатқандығы барша ғаян. Дарынды жас актерлер мен режиссерлердің қажырлы еңбегінің арқасында мәні мен мазмұны үйлескен көркем туындылар қатары көбейіп келеді. Жорда ақмолалық жас режиссер Темірлан Ердәулетов пен сценарист Арна Ризабектің бастамасымен «Күннің соңғы шуағы» атты қысқаметражды фильмінің түсірілімі басталды. Аталмыш кинофильм маусым айының аяғына қарай көрімен назарына ұсынылады деп жоспарланып отыр. Күннің соңғы шуағы, ерекше атау шағын түсірілім тобы терең мағына. Бұл фильмнің режиссері мен көркемдік жетекшісінің сөзі. Жаста болса бірнеше жобалардың авторы. Бірқатар қысқаметражды кино өнімнің жетекшілері атанып жүрген Темірлан Ердәулетов пен Арна Ризабек бүгінде Өнер академиясының екінші курс студенттері. Кино саласының шыңын меже тұтқан жас дарындар бірлесіп өз қаражаттары мен идеяларын жүзеге асыруға кірісіп кеткен. Фильмнің түсірілім алаңында 12 адам жұмыс жасап жатыр. Туындымызды алдағы уақытта өткізілетін Ертіс, Байқоңыр, Ұшқын сынды кинофестивальдерге ұсынамыз. Жалпы мұндай туындылар өзімізді кино саласында шыңдай түсуге мүмкіндік береді. Фильмде өмірдің ғажайыптығы мен тылсымдығы, қолда бар алтынның қадіріне жоғалтпай жатып жету мәселесі қозғалған. Ата-анасының баласына деген шексіз махаббаты көрермен жанын тебірентпей қоймайды. Бір ерекшелігі түсірілім тобының әр мүшесі өз ісінің шебер атану жолында талмай еңбектеніп жүрген студент жастар. Мұндай шағын жобалар болашақ мамандардың теориялық білімдерін практикада қолданып, оқу орнының қабырғасында жүріп білікті маман атануға таптырмас мүмкіндік туғызады. Біз кейде көреміз да. Бірақ сенбейміз. Ал кейде көрмейміз, бірақ сезбейміз. Ал өмірде көп нәрселер бар ғой, көзінің астында қалып кетіп жатқан. Маңдай көзімізбен көргеннен жүрек көзімізбен, кеуде көзімізбен көрмейміз ғой көп нәрсені. Бір-бірін бағалай білсе екен, бар нәрсені барында қадірін білсе екен, көрерменге сол нәрсені ұғындыру, сезіндіру болып табылады бұл фильмнің мақсаты. Орманды алқапта түсіріліп жатқан «Күннің соңғы шуағы» атты фильм маусым айының аяғына қарай көрермен назарына ұсынылатын болады. Сондай ақ түсірілім тобы Еуразия ұшқын кинофестивальдерінде бақ сынамақ. Ғалымжан Оразханұлы, Сабырбек Құлатай, Абай Төлеген, арнайы Қазақстан тынысы үшін Ақмола облысынан. Қарағанды облысы Абай ауданында балаларды қорғау күніне арналған мерекелік шара қауіпсіздікті сақтау ережелерін таныстыру жұмыстарымен жалғасын тапты. Балалар қауіпсіздігін ұйымдастыру, денсаулықтарын сақтау әсіресе жазғы демалыс кезінде маңызды болып табылады. Себебі мамандар бұл маусымда балалардың жарақаттану ықтималдылығы жоғары екенін айтады. Тақырыпты өңірдегі әріптесіміз Дәуренбек Бағдәулет тарқатады. Бүлдіршіндерге басты назар халықаралық балаларды қорғау күнінде ғана емес, әр күні сайын болған жөн. Абай ауданының балабақшасындағы бүлдіршіндерден бастап, мектеп оқушыларына дейін орталық көшелермен шерулетіп өтті. Олардың арасында оқу озаттары, спортшылар, дарынды шәкірттер бар. Білім бөлімі осылайша бас кейіпкерлердің өзі сезінетіндей мереке ұйымдастыруды ұйғарған.
Дәстүрлі мерекелік шарадан кейін балаларға қауіпсіздік шарттары түсіндірілді. Атап айтар болсақ, ол бірінші кезекте өрт қауіпсіздігі, суға түсу және жол ережесін сақтау. Бүлдіршіндер мамандарға сауал қойып, олармен жақын танысып, бір сәт құтқарушылардың кейпіне енуге мүмкіндік алды. Сондай қауіпсіз жаз акциясы аясында полицейлердің мынандай арнайы көлігі де көрсетілді. Мұндағы басты мақсат жаз мезгілінде, каникул кезінде жол ережелерін кез келген бала мұқият сақтауы тиіс. Өз кезегінде полицейлер де барлық балаларды мерекесімен құттықтап өтті. Балаларды қорғау күні құтты болсын. Кейін шара ұлттық ойындармен жалғасын тапты. Артынша балаларға тегін балмұздақ үлестіріліп, шығармашылық және сурет байқауларының қорытындылары жарияланды. Еске сала кетсек, балалар мен бүлдіршіндер арасындағы оқыс оқиғалар көбіне олардың ата-ана перзенттерін елеусіз қалдыруынан туындайды. Сондықтан білім бөлімінің мамандарының шараны ұйымдастырудағы басты мақсаты жазғы каникул кезінде балаларға назар аударуға шақыру. Себебі бала тәрбиесінде ата-ана салғырттыққа жол бермеу керек, дейді олар. Баланың жаз айларында уақытын тиімді пайдаланып, қайда демалуға жіберуге болады? Бұл әр ата-ананы толғандыратын сұрақ. Жазғы демалыста ауыл баласы қалаға, қала баласы ауылға қалса, кезекті оқу жылын тәмамдаған оқушылардың бірі демалыс лагерлеріне баруға таңдау жасайды. Бұл мақсатта биыл Ақтөбеде 2600 балаға жазғы тынығу лагерлеріне тегін жолдама беру жоспарланып отыр. Бүгінде аймақта жадыраған жаз мезгілінің соңына дейін тәулік бойы жұмыс жасайтын лагерлердің қатары көбейген, дейді ақтөбелік әріптесіміз Жанар Татқызы. Жұмыс басты ата-ананың баласы күндіз қараусыз қалып жатады, тіпті оның бос уақытында немен айналысып, кіммен жүргенін қадағалауға үлкендердің уақыты да шамасы да жоқ. Биыл қалада 15 мыңға жуық оқушының ата-аналары өз қаражатына лагерге беруге ынталы. Ақбөбек білім беру орталығы 3 ай демалысы жұмыс істейді. Қазір мұнда 5 пен 13 жас аралығындағы 25 бала демалып жатыр. Лагердің ерекшелігі тәрбие сағаттары ағылшын тілінде өтуде. I like this place mostly because of the pool. We go to the pool every day and sometimes even to other places. Әлем халықтарының мәдениеті, қолөнер, спорт үйірмелері, қала бойынша экскурсия мен актерлік шеберлік. Бұл лагердің бағдарламасы, балалар 5 рет тамақтанып, сауықтыру шараларына қатысады. Балаларды өздерін қалай сахнада еркін ұстау керек, және де осы 8 күнде біз балаларға осы бар үйренгенімізді үйрететін боламыз. Әрине, басында бұл үйрету қиын болады, бірақ балалардың алыс шабысы, үйренісуі өте жақсы. Ертең соңғы күні біз ата-аналарға әр отряд өздерінің кезекті номерлерін көрсететін болады. Сонда ата-аналар өздерінің ішіндегі балаларға ұнаған өнерін көрсететін болады. Ақбөбек оқу орталығы жанындағы лагерде биыл 6 бала тегін демалуы тиіс. Олар көп балалы, аз қамтылған отбасылардың тәрбиеленушілері. Жанар Датқызы, Аманжол Айтмағамбетов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Ралли Қазақстан 2019 әлем кубогы кезеңі өз мәресіне жетті. Шиеленіске толы 6 жарыс күнінің қорытындысы бойынша қатарлық автошабандоз Несер Аль-Аттия бас жүлдені қанжығалады. Екінші орында ерлі зайыпты Стефан мен Андреа Петеранселдердің экипаж еленсе, үздік үштікті Якуб Пшигонский мен Тимо Котшальк түйіндеді. ФИА әлем кубогының келесі және соңғы кезеңі 4-8 қазан аралығында Мароккода өтпек. Алты кезеңнің қорытындысы бойынша Насер Аль-Аттия үздіктер көшін бастады. Ол Ралли Қазақстан кезеңінің 2 дүркін жеңімпазы. Toyota Hilux автокөлігін тізгіндеген шабандоз осы жылы 6 жарысқа қатысып, барлығында да топ жарды. 6-2 санатында Toyota Land Cruiser автокөлігіндегі тағы бір катарлық Мухаммед Әлмейе дара шықты. Бүгін біз Каспий теңізінің жағасында мәре сызығын кестік. Сөз жоқ, әдемі пейзаждар, тамаша жағажай. Енді Марокко раллиін күтеміз. Әлбетте, бұл біз үшін жақсы жыл. Барлығын бақылауда ұстадық. Ралли Қазақстаннан үлкен тәжірибе алдым. Ралли рейд өңірде 27 мамыр мен 1 маусым аралығында өткен болатын. Шабандозда далада құм және құмсыз төбе жолдармен жүріп өтті. Барлығы 2500 километрден астам қашықтықты бағындырды. Спорттық сайысқа әлемнің 17 елінен 28 экипаж бақсынады. Ал Қазақстан атынан 3 экипаж қатысып, Андрей Черетников пен штурман Игнат Фальков 6 орынды иеленді. Осылайша Ралли Қазақстан 2019 жарысы еліміздегі автоспорттың дамуына, әлемдік аренада оң имидж қалыптастыруда, қазақстандық спортшылар тәжірибесін арттыруда үлкен септігін тигізді, дейді ұйымдастырушылар. ФИА әлем кубогының келесі және соңғы кезеңі 4-8 қазан аралығында Мароккода өтпек.
Лаура Айтқожағызы, Айгер Машықпаева, Сәбит Амангелдіұлы, Арнайы Қазақстан тынысы үшін. Алтай Джампинг Пати. Осындай атаумен Шығыс Қазақстан облысының орталығында сырықпен секіруден халықаралық турнир өтті. Байрақты бәсекеге елімізбен қатар Беларусь, Украина, Түркия мен Испания спортшылары қатысып, өзара мықтыны анықтады. Екінші мәрте ұйымдастырылып отырған турнирде қай елдің спортшысы оза шауып, асығы алшысынан түсті. Тартысы турнирдің қызықты сәттері өңірдегі әріптесіміз Зарина Ұлықбектің бейнематериалында. Бұл күн ұйымдастырушылар жеңіл атлетиканың бар кереметін көрсеткенде республика алаңына жиналған жұртшылық қиындығы мен қызығы қатар жүретін әдемі спорт түрін өзгеше қырынан тамашалады. Сырықпен секіру жарысы өскеменде осымен екінші жыл өткізілді. Алайда дәл мұндай шоу бұрын соңда болмаған. Бұл спорт батыста, Америкада айтарлықтай танымал. Енді міне Қазақстанға да жетті. Өскеменде жергілікті атқарушы биліктің Алтай Атлетикс клубы мен облыстық федерацияның қолдауымен екінші жыл қатарынан өтіп отыр. Білуімізше ел бойынша біраз жерде ұйымдастырылған. Біз республикалық федерация ретінде қолдаймыз. Биылғы жарысқа өткен жылдың жеңімпазы беларустық Вячеслав Чамармазович та қатысты. Бірақ осы жылы оның жолы болмады. Өткен жылы да, биыл да шара керемет деңгейде өтті. Адамдардың барлығы жылы шырайлы. Бұл өте керемет. Өкінішке қарай екпінмен жүгіруде жолым болмады. Өткен жылы барлығы күшті болды. Еуропа нормативін орындаған едім. Сырықпен секіруден өткен екінші халықаралық турнир жеңімпазы қазақстандық атлет Сергей Григорьев болды. Нәтижесі 5 метр 40 сантиметр. Зарина Ұлықбек, Алишер Нагипов, Руслан Таксанов, Арнайы Қазақстан тынысы үшін. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Әр апта сайын Қазақстан тынысы ақпараттық хабарын тамашалап, маңызды ақпараттар мен елеулі оқиғалардан ел өміріндегі айтулы жаңалықтар легінен хабардар болып жүргейсіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.